أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى سانسو شكرلر ذكرلر مختالر مدختار بولسن پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم غا ونن اتباسنا صحابالر غا امتنى اللانن ایگلگ من سلیم بولسن بگنگا جمع نمازمز داغا айтылатын уағызымыздың тақырыбы аманат жайында болмақ. Көптеген адамдар аманат сөзін тар мағынада түсінеді. Яғни, бір адамның оған тапсырған дүниесін қаз қалпында өз иесіне тапсыру деген мағынада ғана түсініп қоямыз. Ал дініміз исламда аманат сөзінің мағынасы өте ауқымды. Мысалға айтатын болсақ, біз түсініп жүрген бір адамның қандай да бір дүниесін, я болмаса бір затын аманат қылып бізге қалдырған болса, ол кәдімгі біз түсініп жүрген аманат болса, ал дініміз исламдағы ауқымы кең деген сөзге тоқталатын болсақ, Алла Тағаланың сіз бен бізге берген бұл өмірдегі әрбір нығметін жеке басты аманатымыз деп қарауға болады. Мысалға айтар болсақ, адамның денсаулығы бұл аманат. Адамның Алла Тағаланың берген дүниесі бұл аманат. Себебі бұл аманаттың артында не бар? Ертең қияметте сұрау бар. Яғни қайда жұмсадың, не істедің? Қазақ айтады ғой, бір тамшы судың да сұрауы бар деп. Қасиетті Құранда Алла Тағала айтады: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сумма латусалунна йаума идин анин наим. Сендерге берілген барлық ризық несібеден сұраласыңдар дейді. Олай болса, дініміз исламдағы аманат сөзінің ауқымы кең деген сөзге Алла Тағаланың сіздер мен біздер үшін берілген әрбір ризық несібені біз аманат тұрғысында қарауымыз қажет. Ал енді Алла Тағала қасиетті Құранда осы аманат жайында Бисмиллахир-рахманир-рахим: Я айюхаллазина аману ла тахунуллаха вар-расула ва тахуна аманатикум ва антум таъламун дит. Әй мүміндер, Аллаға және елшісіне опасыздық істемеңдер. Өздеріңе тапсырылған аманатқа біле тұра қиянат жасамаңдар деп бұйырады. Және Анфал сүресінің 27-ші аятында осылай бұйырса, Бақара сүресінің 283-ші аятында былай дейді: Бір-біріңе аманат тапсырар болсаңдар, алған жан аманатты тиісінше орындасын және Алла Тағаладан сол аманат үшін қорықсын деп бұйырады. Енді құрметті жамағат, әрине аманат бұл пайғамбарлардың бойындағы ең асылда қасиетті сифат. Аманатқа пайғамбарлардан артық беген болған адам жоқ. Ал енді сол пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның өміріне үңілетін болсақ, пайғамбарлық келмей тұрып та өз заманында біздің пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламды аманатшыл, сенімді, яғни Мұхаммед әмин деген сифатпен сол замандағы адамдар не істеген? Өзінің аманаттарын тапсырып отырған. Қала берді, керек болса сол замандағы діннің қас дұшпаны болған Әбу Жәхил сынды адамдардың өзі не істеген? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға аманатын тапсырып отырған. Қас дұшпан бола жүріп, аманатқа бекемдігімен сөзіне тұрақты, сөзіне бекем адам екендігін сол кезде не істеген? Дұшпандық таныта жүрсе де мойындаған. Тіптен бір сөздерінде айтады: Әй Мұхаммед, сенің айтып жүргендеріңе мен сенбейді емес, сенемін дейді. Қараңыз. Сенбейді емес, сенемін. Тек мен саған сенемін дейді. Тек айтып жүрген анау Алладан түскен діннің айтылған нәрсесі сол заманда Әбу Жәһілдің нәпсісіне жақпағандықтан мойындамаған екен. Сондықтан Алла Тағала қасиетті Құранда сол Әбу Жәһілдің осындай бір оқаш қылығына мынандай бір аят түсірген екен: Расулым саған өтірікшісің демейді, бірақ ол залымдар ашық түрде Алланың аяттарын жоққа шығарады деген екен. Енді сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көптеген хадистері бар. Мысалға бір хадисінде айтады: Мұнафықтың үш сипаты бар: сөйлесе өтірік сөйледі, уәде берсе орындамайды, және сеніп тапсырған аманатқа қиянат жасайды дейді. Сол замандағы сахабалар бұл аманатқа өте бекем болған. Бір жаққа сапарға шығып жатса, дүние бала шағасында осындай дүниелерді екінші бір адамға аманат қып қалдырғанда,
сол аманатына бекем болу үшін олар не істеген? Әрдайым Алладан дұғада болған. Мысалға айтатын болсақ, «Я Раббым, осы аманатыма қиянат жасамайтындай маған тақуалық бер» деп, сол заманда сахабалар аманатқа қиянат жасамау үшін дайым Алла Тағаладан жәрдем сұрап отырған екен. Тағы пайғамбарымыз сасарам бір хадистерінде айтады, «Саған аманат тапсырған адамның аманатын уақытында қайтар, саған опасыздық жасаған адамға сен опасыздық жасама» дейді. Екінші бір хадисінде айтады, сол аманатқа қиянат жасау дініміз исламда өте үлкен күнәлердің бірі. Бірде сахабалардың бірі сұрайды, «Қиямет қашан болады» деп сұрайды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам, аманатқа көп қиянат жасалған кезде қияметті күте бер дейді. Сонда жанындағы отырған адамдар аманатқа қиянат жасау қалай деп сұраған уақытта, аманатқа қиянат жасау деген сөз сол қиямет қайым келген уақытта аманатты орындай алмайтын адамдарға тапсыру деген екен. Мәселен, дәл осы хадистің шынайы бейнесі бүгінгі таңда қоғамда орын алып жатыр. Олай дейтініміз, мәселен, маманы емес адамдар не істейді? Сондай бір қызметке әйтеуір түрлі-түрлі жолмен кіріп алып, сол жерде отырып, өзінің қызметіне салақтығымен қанша адамның өмірі қиылып жатыр. Қаншама адамдар қыршынынан кетіп жатыр. Осы сынды нәрседе бұл қияметтің белгілерінен деген екен. Енді құрметті жамағат, сол заманда пайғамбар сасаламның өмірінен өнеге тәлім тәрбие алған қаншама саңлақ сахабалар бар, төрт халифа бар. Сол халифаның бірі Омар радиаллаху анхудың өз заманындағы аманатшыл бір қыздың уақиғасына куә болғандығы тарихта былай деп келеді. Омар халифа өз заманында әмір болғанда көшелерді аралап, адамдардың жағдайын, қал ахуалын біліп аралап жүреді екен. Сөйтіп бір үйдің жанынан өте бергенде қызы мен анасының өзара сөйлесіп жатқан сөзіне құлақ түріледі. Сонда анасы айтып жатыр дейді, «Қызым, мынау сатылатын сүттің үстіне азынаулақ су құй» деп. Сонда әлгі қыз айтады, «Я анашым, мұсылмандардың әмірі Омар халифа айтпап беді, бұлай қиянат жасамаңдар, саудаға адал болыңдар, әділ болыңдар» деп ескертпеп беді дейді. Сонда анасы айтқан екен, «Омар халифа бізді көріп тұрған жоқ қой» деп. Сонда әлгі қызы не дейді, «Омар халифа көрмесе де жаратушы Құдай көріп тұр ғой» деп. Сол заманда сатылатын саудаға, яғни әлгі сүтке су қосайын деп тұрған жерінен су қостыртпайтындай осындай жүрегіндегі сенімділігімен ар жағындағы адамға берілер нығметтің аманатына бекем болған екен. Сонда Омар халифа дейді тарихта, сол қыздың сондай аманатшыл екендігін осы бір оқиғадан куә болғандықтан сол қызды не істейді? Тарихта өзіне келін қылып алған дейді. Міне сол сияқты әрине болған жайттар өте көп. Енді біздің түсінген аманат осы түсінікте қалыптасқан. Ал енді дініміз исламдағы аманаттың ауқымы кең дейтін болсақ, оған тоқталатын болсақ, мысалға адамның дене мүшелерінің барлығы Құдай тарапынан бізге аманат. Қол, көз, мұрын, аяқ, жалпы осы жыбырлап қимылдаған дене мүшенің барлығы не? Бізге аманат. Қолмен негізі жақсылық жасалу керек. Көзбен жақсы нәрсе көрілу керек. Себебі Алла Тағала қасиетті Құранда айтады, «Алла Тағала сендерді аналарының құрсағынан ештеңені ұқпайтын қалыптарында шығарды да шүкірлік етсін деп құлақ, көз, сана берді» дейді. Міне біз дүниеге келгеннен кейін осындай нығметтерді уақыт өте келе, өсе келе, ер жете келе, ес жинай келе бұл нығметтің барлығын, сұрауының барлығын біз қасиетті Құраннан ғана оқып таба аламыз. Әйтпесе қаншамалаған адамдар осы нығметтің сұрауын ұмытқандықтан, я болмаса сұрауының барлығына аманатына, яғни қиянат жасап жүрген қаншама жандар бар. Қолымен қылмыс жасап, көзімен жаман нәрсені көріп, аяғымен жаман жолға барып,
бұның барлығы ертең Құдайдың алдында сұралады. Тіпті Құранның бір аяттарында келеді. Осы дене мүшелерімізге Құдайдың құдіретімен тіл біттіреді екен. Яғни қолымыз, көзіміз, аяғымыз, осы бір денелеріміз Алланың алдында Құдайдың құдіретімен тілге ие болып, қай жаққа барып, не істеп, не ойғандығымызға куәлік етіп, біздің бұл өмірдегі істеген әрбір ісіміздің айғағын осылай не істейді? Алла Тағала өзінің әділ деген сипатымен, осындай құдіретімен сөйлетіп қояды екен. Міне, бұл да болса адам баласына берілген дене мүшенің барлығы бұл Құдайдың алдында аманат. Дәл сол сияқты адамның денсаулығы аманат. Мысалға пайғамбар сасам бір хадисінде айтады: адам бұл өмірде екі нығметтің қадіріне жете бермейді дейді. Яғни аманатқа бір қиянатпен қарайды дейді. Соның біріншісін айтады: денсаулығы дейді. Екіншісі бос уақыты дейді. Осы бір хадисте екі нығметті қоса айтып тұр. Яғни екі аманатты тілге тиек етіп тұр. Біріншісі адамның денсаулығы болса, екіншісі осы өмірде берілген уақыт, сіз бен біз үшін берілген уақыт. Құдайдың алдында бұлжытпай орындалатын құлшылыққа арналған уақыт. Яғни қасиетті Құранда айтады: "Уа ма халақтул джинна вал инса илля лиабудун". Мен адамдар мен жындарды тек қана өзіме құлшылық қылулары үшін жараттым дейді. Ондай болса, жаратылған сіз бен біз осы өмірге келсек, осы өмірдегі жұмыр басты пенденің пешенесіне жазылған өмірі, яғни жасы, яғни уақыт, бұл да болса не? Алланың бізге берген аманаты. Сол аманатқа қиянат жасайтын қаншама адамдар ертең Құдайдың алдына барған уақытта құрдымға, Құдай өзі сақтасын, яғни соның жазасын, сазайын алады. Оның ең ақыры жаманы ол мәңгі болған тозақ. Енді осы денсаулыққа тоқталатын болсақ, әр қайсымызға берілген денсаулықты қадірлеп, қастерлеу бұл аманат деп жатырмыз. Яғни мысалға айтатын болсақ, қазіргі таңда темек шекпеу, насвайдатпау, арақ ішпеу, бұның барлығын ар жағында адамның бойында нәпсі құмарлық тұрады, қала берді Құданың көңіліне қарап тұрады, тағысын тағы. Бұның барлығы қарап тұрсақ, таза аманатқа қиянат болады. Қала берді адамның өз өміріне балта шапқанмен парафар болмақ. Ал енді уақытта келетін болсақ, кешегі бабаларымыз осы өмірдің уақытын қадірін былай бір ақ ауыз сөзбен өлшеген екен. Қазақтың мақалында былай дейді: уақыттың босқа кеткені, уақыт келет кетеді, өміріңнің босқа өткені деген екен. Міне, бүгінгі таңда арайлап батып атқан таңымыз бен батып атқан күніміздің арасында тіршілігіңізді жасап, шүкіріңізді білдіріп, құлшылығыңызды жасап, дәретіңізді алып, қала берді дүниеңізді таба отырып, сол нығметтің иесі Құдай екенін мойындай отырып, Құдай бұйырған әрбір ақиқатқа аңдап басып, харам жолдан, күнә істен аулақ болуың, бұл не? Алланың берген аманатына қиянат болып табылмайды. Бұл керісінше аманатқа бекемдік болып табылады. Міне, сондықтан да Алланың өлшеп берген өмірі Құранда айтқандай ертең сұраламыз. Екінші бір аятта айтады ғой: "Афа хасибутум аннама халақнакум абаса ва аннакум илайна ла турджаун". Дейді. Біз сендерді босқа жаратқан жоқпыз дейді Алла Тағала. Тіпті бізге қайтарылмаймыз деп ойлайсыңдар ма дейді. Міне, осы қайтқан күнімізде осындай берілген аманаттардан сөзсіз сұралады екенбіз. Тағы бір аманатқа мысал ретінде тоқталатын болсақ, бұл адам баласына берілген нығмет. Мәселен, ер үйленіп әйелді болса, яғни үйленіп отбасы құрса, әйелі оған аманат. 10-15-20 жыл өсірген біреудің қызын сіз мойныңызға аманат қып аласыз. Және Құдайдың алдында сол әйеліңіз үшін сіз не істейсіз? Сөзсіз сұраласыз. Оның жүрісіне, тұрысына, ісіне, сөзіне, барлығына сіз не істейсіз? Аманат қып алғаннан кейін оған жауап бересіз. Сондықтан шариғаттың құндылығына қарайтын болсақ, сол әйелдердің қала берді үйден еркектің рұқсатынсыз бір қадам шығуына да тыйым салады. Не үшін? Аманатқа қиянат жасалмау үшін. Міне, сондықтан да үйдегі әйелімізге де не істеуіміз керек? Біз дұрыс қарауымыз керек. Яғни олармен жақсы мәміледе болуымыз керек.
олардың алдындағы Құдай бұйырған аманат оларды бағып, қағып, киіндіріп, ең бастысы жаратушы Құдайды танытатын дініміздің құндылығымен сусындатып, қала берді өмірдің тіршілігіне қарай бейімдеп өсіп өнуіміз керек. Және соның тұсынан туындайтын тағы бір аманат, ол ұрпақ аманаты, яғни балашаға. Бұл қыз, ұл Алланың сізге, сізбен бізге берген аманаты. Бұны жақсылап тәрбиелесек, жетістігі жемісі жәннат болмақ. Ал енді бұл аманатқа қиянат жасап, тәрбиесіне мән бермей, дәл бүгінгі қоғамдағы қателікке бой алдырып атқан дүниеге біз де бой алдыратын болсақ, мысал айтатын болсақ, адамның рухани құндылығы емес, материалдық жағына ғана бүгінгі таңда көңіл бөліп жатырмыз. Жақсы киінсе, жүріс-тұрысы жақсы болса, жұмсақ төсек болса, астында көлігі болса, абыройлы жұмыстың дипломы болса, қысқаша айтқанда ешкімнен кем қалмайтын, дүниенің көзін табатын бір маман иесі болса деп осы жақты бір беткейде қарайтын болсақ, бұл да қиянат болады. Олай дейтініміз, қаншама дипломымен, атағымен абырой әлемді мойындатқан күннің өзінде, ертең қияметтің алдында Құдайын танымаса, Құдайына шүкіршілік білдірмесе, осы қиянатқа себеп болған сөзсіз қияметте әке шешесі бірінші сұралады. Сондықтан үйдегі өсіп атқан бала шағамыздың таң атып кетеді, кешке үйге келген уақытта бір жымиып жүзіне бір қарап күлгеніне мәз болмай, онымен сұхбаттасып, сырласып, сөйлесіп, осы күндері мынандай бір нәрселер пайда болды. Мен телефонды алып бара сал өз бөлмеңе. Қаз балашаға бөлмесінен де шықпайды. Әрқайсының қолында бір ноутбук, бір планшет, бір сотовый. Қысқаша айтқанда сол балашаға маған жағаласпаса, маған тыныштық берсе деп оларды шет қарға қалдырамыз. Ол дұрыс емес екен. Себебі кешегі Пайғамбарымыз (с.а.в.) хадисінде баладан қалатын мирас, әкеден қалатын балаға мирас, ол тәрбие деген екен. Жүсіп баласағын деген бабамыздың бір қанат сөзі бар. Баққан ұлдан сәл талса назарың, түбі соның тарттым дей бер азабын дейді. Бүгін өсіріп отқан баламызға, қазақ айтады ғой, балам дейтін әке болмаса, әкем дейтін бала қайдан тусын дейді. Сондықтан үйдегі өсіп отқан ұл қызыңыздың жүріс-тұрысына, әсіресе қыз баланың үйетті жерінің жабуына, дұрыс сөйлеп, дұрыс қарым-қатынаста болуына қала берді, оның араласатын ортасына сіз араласып, дұрыс бағытты, яғни дұрыс жолды өзіңіз тәрбие ретінде оның санасына құймасаңыз, әке ретінде, ана ретінде осы бір жауапкершілікті, дүние табу, бағу сияқты жауапкершілікті тең көрсеңіз, онда сіз қиянат жасамаған боласыз. Ал керісінше, сол құндылықтың барлығынан бет бұрып, тек дүниенің қамымен ақша табуды көздеген болсаңыз, квартираңыз төленіп, телевизорыңыз қойулы, ішіп жегеніңіз керемет, бірақ тәрбие құлдырап жатыр. Бұның сазайын сіз арғы дүние емес, осы өмірдің өзінде көріп қаласыз. Өйткені кішкентай ғана бала бір күндері өседі, ол да әке болады, ол да шеше болады, сөйтіп бір үйге сыйып өскен, құрсаққа сыйып өскен бала екі бөлмелі үйге сыймай, қарттар үйінен бірақ шығарады. Бұл да болса өмірдегі болып жатқан ащы бір шындық. Тағы да бір аманатқа қысқаша тоқталар болса, құрметті жамағат, бұл аманат әрине ар, намыс, ұят аманаты. Жігітті намыс, қоянды қамыс деген сөздер бар. Бұл ұят тұрғысына келетін болсақ, әрине қысқаша сөзбен, екі ауыз сөзбен түсіндіру аздық етеді дей тұрғанмен, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлямның бір хадисі бар, керемет хадисі. Ұялмасаң білгеніңді жаса деген екен. Бүгінгі қоғамда осындай бір ұяттан безген жандардың істеп жатқан әрекетіне көзіміз куә. Қала берді ұят иманнан деген хадис бар. Сондықтан құрметті жамағат, әсіресе ұят дегенде біз бір беткейде түсінеміз, мына қыздардың шешінуін ғана түсінеміз, ашық-шашық жүру. Жоқ, ұялудың өз үш түрі болады. Бірінші өзіңнен ұялу, екінші адамдардан ұялу, үшінші Құдайдан ұялу дейді. Осы ұялудың барлығын бойыңызға қалыптастырсаңыз, Құдай көрсеткен ақиқатқа бойы сұнған, иманға берік болған құлдардан боласыз.
Ал енді соңғы сөзімді қортатын болсам, құрметті жамағат, аманаттың ең үлкені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам соңғы құтпасында, яғни өмірінде бір ақ мәрте қажылық жасаған. Сол қажылығында адамдар жиналып тұрғанда сондай бір өсиет қалдырады. Сол өсиетінде былай деп айтады. Қоштасу құтпасында: сендерге үлкен аманат тастап барамын дейді. Яғни өмірден өтер алдында көп деген сахабалар жиналып тұр. Екі үлкен аманат қалдырып баратырмын дейді. Кім осы аманатқа бекем болса, онда ол адаспайды дейді. Соның ең біріншісі Алланың сөзі, қасиетті Құран, екіншісі пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламның жасаған, істеген қалған жолы, яғни сүннет. Осы бір екі аманат пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламның соңғы сәттерінде бүкіл аманаттан жоғары қойып бізге өсиет қылған аманаты. Сондықтан құрметті жамағат, бүгінгі таңда осы қасиетті Құран мен сүннетке бекем болудан адасып жүрген жандардың қаншама зиянына ұшырап жатқан жандар бар. Алла Тағала баршамызға осы бір аманаттарға бекем болатын жүрегімізге имандылық нәсіп етсін. Алла Тағала осындай аманатқа қиянат жасамайтын дініміздің құндылықтарын әрқайсымыздың жүрегімізге дарытып, өмірімізге бекемділікпен, табандылықпен өмір сүретін тақуалық нәсіп етсін. Алла Тағала баршамыздың отбасымызға амандық, денімізге саулық, ісімізге берекет берсін. Жүрегімізге имандылық берсін, халқымызға, жұртымызға тыныштық берсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.